минус 4 косинус квадрат x кіші 3 арғы жаққа минус 3 болып барады. Сосын косинус квадрат x-ымыз қалады да, минус 4 арғы жаққа бөлініп барса 3 бөлінген 4. Бірақ та таңбамызда керісінше ауысады, минус 4 үшін. Енді бізде косинус квадрат x дәреже төмендету формуласын ашсақ, 1 қосылған косинус 2x бөлінген 2 болады. Үлкен 3 бөлінген 4. Осы жерден 2 мен 4 қысқарады да, мынақта 2 қалады. Сонда бізде былай болып тұрады, косинус 2x үлкен 1-ді арғы жаққа азайтып жібереміз. Сонда мынау 1 жарым ғой. 1 жарым азайтылған 1, ол 0.5 қалады. 2-ден 1. Осы жерден енді бірлік шеңберімізді сызайық. Косинус 2-ден 1, ол бізде мына жерде орналасқан. Ашық болады дөңгелектеріміз. Косинусымыз үлкен болып тұрғандықтан 2-ден 1-ден оң жағын бояймыз. Шеңберінде сыртқы оң жағын бояйық. Енді осы жерден 0-ді жазып қояйық, шеңбердің бағытын жазайық. Осы нүктемізден ұстаймыз да, жоғары қарай жылжып бара жатырмыз ғой. Косинус 2-ден 1-де ол пи бөлінген 3-ке тең жазып қояйық. Енді 0 градусымызды ұстап астыға қарай жылжып жатырмыз. Астыға қарай жылжысақ теріс градустармен жұмыс жасаймыз, иә? Минус пи бөлінген 3-ке тең болады. Енді бізде аргументі 2х, 2х тиісті деп жазайық. Мынау бізде бірінші жауап, мынау екінші жауап болады. Сонда минус пи бөлінген 3 қосылған 2 пи n, пи бөлінген 3 қосылған 2 пи n болады. Енді x-ымызды қалдырамыз да, 2-ні арғы жаққа бөліп жібереміз. Сонда минус пи бөлінген 6 қосылған пи n, 2-лер қысқарып кетеді. Сосын пи бөлінген 6 қосылған пи n болады. Сонда біздің жауабымыз бірінші болып тұр.